Қасым Жомарт Тоқаевты қолдау жөніндегі республикалық қоғамдық штабтың мүшелері бүгін Алматы облысына барды. Сайлаушылармен кездесіп, кандидаттың бағдарламасын талқылады. Үгіт-насихат шаралары өтеген ауылында жалғасып отыр. Балалар клиникалық ауруханасының қызметкерлерімен кездесу болып, сайлауалды бағдарламаның мақсат міндеттері айқындалды. Штаб мүшелері Қонаев қаласындағы мәдениет үйінде аймақ жұртшылығымен жүздесті. Оған 200-ге жуық адам қатысты, әрі қарай Іле ауданының құрметті азаматтарымен сайлау науқаны барысы талқыланды. Жергілікті базарлардың бірінде жастармен де кездесу өтті. Көпбалалы аналар да назардан тыс қалған жоқ. Еліміз үшін тағдыр шешуші кезінде біз дұрыс таңдау жасауымыз керек деп, дұрыс ел басқаратын адамды сайлауымыз керек. Киелі құндылықтарымызды сақтасақ, әрі қарайда біртіндеп өркениет, мықты мемлекет келеміз деп ешбір күмәніміз жоқ.